мысықтың қасында жатқан жасыл жіп ешкімнің көмегінсіз жоғалады. Я не забуду нашу встречу, Маргарита. Не үшін бұл мысық сөйлемейді? Мақұлықтар сөйлейтін әлемде бұл не ақ мияулап жатыр? Сақина алыс. Газвойс, бәрі жақсы ма? Көмек керек пе? Иә, жалғастыра тұрып мен су ішіп келем. Окей, no problem. Сақина алыстан айнадай жарық. Бірақ жақыдан қарасақ, мүлдем олай емес екен. Қалай? Мысықтың қолына Сақина сиіп кетті. Сақина оның қолына симау керек. Бір как будто кішкентай марқаудың қолындай секілді. Алдыңғы кадрда жай ғана домалап кеткен тоқыма жіп аз уақыт ішінде бүкіл бөлмедегі жиһаздар мен тесіктерді орап тастауға үлгеріпті. Не деген сиқыр? Бірақ мына жерде таңғалатын несі бар? Егер дәл көз алдыңызда мысық етікпен бас киіп жүрсе. Не? Аниматорларға бір сәлем. Матаға р әріпін кесіп жазды. Әңгіме жоқ, әдемі. Бірақ мына ортасындағы үшбұрыш аспанда қалқып тұр ма? Қызық екен. Осы жерде ештеңе жоқ. От жанып лаулап еді, тауық пайда бола қалды. Қайдан ғана осылар шығады? Казвойд, сен сүйікті жерім басталды. Бұны өзің айт. Мен кеттім. Душа мультфильмен қателіктер таба берем. Если чё, хабарлас. Давай. Рахмет, Казмен, құтқардың. Айдың толып тұрған күйінен басқа ешқандай фаза кездеспейді. Ол қатып қалған кинозаңдылық. Әдеттегідей зұлыми дәу нәрсе жақындап келе жатады, сөйтсе кішкентай нәрсенің көлеңкесі болып шығады. Сосын алыста тұрған айдың сәулесінен қалай көлеңке үлкен болуы мүмкін? Ол үшін мысықтың артынан бір қуатты прожектор жағып тұру керек қой. Молочка, por favor. Қаншерлер үшін бұл барда сүт сақталады екен. Кім білет, арасында анасының ақ сүтін сағынатындар да бар шығар. Мына ескерту алыста ілініп тұрса, онда орнынан құйрығын да көтермеген адамның қолына ол қалай телепортталып үлгереді? Мысық сақал мен мұртты шалып түсіргендей болады, бірақ екеуі де орнына жабысып қалады. Ал шаш мүлдем кескен жерден қиылмаған. Өйткені мысық семсерін сол жақтан сермеген етін. Мысықтың аяғы столдың үстіне жетіп отырғанына қарағанда, астына 5 қабат көпшік төсеп отыр. Мысықтың кереметтілігі соншалық тырнағын шығара салса, шалбар шешіле салады. Жоқ, расымен мына жерде айдалада тұрған адамның жалбары мысықтың ойымен шешіле салды. Әңгіме бір сиқырлы дән жайында бола бастап еді. Оған жауаптар денеге салынған үлгіде ымдалып дайын тұра қалады. Покажи ему золотые яйца. Балаларға арналған фильмде құндылығы маңызды мүшелер. Сандықтың шынжырлары күшті құлып танытты. Шетіне жылжыта салды, аша бер. Джек не үшін күлікті жұта салды? Әрбір шыққан нәжісті аңдып жүргісі келді ме? Шамал ғана қабандардың жүрісі жарты жолда Годзиллаға айналып кеткендей, жер сілкінісімен сезіле бастайтыны қалай кетті? Кадрда зұлымды көрсетсе, жарық міндетті түрде оның астынан түсе бастайды. Оның үстінен олардың астынан ешқандай жарық көзін байқамаймыз. Кейіпкердің қарамая қататын мергендігі аман болсын. Джек пен Джилл екінші қабатты қоныстайды, ал мысықты бізге үшінші қабаттан көрсетеді. Терезені ашып кіре салу тым оңай. Одан да тырнақтың шүкірлігімен мақтанбаймыз ба? Ұсталып қалған мысық дереу артындағы екі терезенің бірінен қашып кетпей таяқ жеп үлгерсе, мұрнымды кесіп берейін. Міне мұрным, тосыңдар. Аниматорлардың ойынша мысықтың басындағы қауырсын ағашқа пішін салып өтіп кететіндей қатты болады екен. Ол аздай жәшіктің дәл осы жерінде тағы бір қабат ағашты байқауға болады. О май гад! Ішіндегі қоқыс қайда кетті? Неге мысық тесіп кірген жерінен төгілмейді? Не үшін оның іші қап-қара? Мысықтардың бей кезінде жоғарыдан бағыттаушы жарықтардың түсіп тұратынын байқаймыз. Ал олар жоғарға шығып билеген кезінде сол прожекторлар еденнен түсе бастайды да, екеуі жерге түскенде түк болмағандай қайтадан үстінен жарығын төге бастайды. Физикадан беретін мұғалімдер мына сценаны көріп өз көз жастарына тұншығып өліп қалыпты деген рас бекен. Мынадай тебістен ыдыстың ішіндегі сүт осындай қалыпта сақталуы мүмкін емес. Өйткені инерция. Қылыш тасқа әдемі қадалады. Бір рет емес. Мысық шпагасын лақтырғанда оның оң жағында гитара көріп тұрсыңдар ма? Мен мысалы көрмей тұрмын. Ал мына гитараны қай жақтан шығарып алды? Әдеттегідей екі түрлі жынысты кейіпкерлер басында қырылса тұрады, соңына қарай қосылып кетеді десе құлағымды кесіп берейін. Жарайды, мәңдер. Бағанадан бері елдің дамбалын ойдың көмегімен шешіп тастайтын мысық, енді қадалып тұрған қаруына да сол әдісті қолданады. Егер шалтайдың артындағы жарық перде арқылы түсіп тұрса, онда оның көлеңкесі қалай нақты контурлармен түсуі мүмкін. Енді мысық 3-4 қадамға телепорт жасауды үйренеді. Мысықтың аяғына келіп тұрған етік аз уақыттың ішінде өзімен өзі шешіліп, мягко лапканың қолынан табылады. Кот! Знал бы ты, как в тюрьме Сан-Рикардо обходится с нашим братом. Масқара, енді мультиктерде түрменің қозғалыстары жайлы әңгіме айтылатын болыпты. Кто-то денежки потерял.
Аниматорлар шынында бұған дейін мысықтың беліне ілулі тұрған дорбаның суретін салғанда, біз мягка лапканың айтып тұрған сөзіне сенер едік. Мысық мынадай тұрыспен көлшіктен өз бет әлпетін көре алмас еді. Ол үшін біраз көлшікке қарай еңкею керек етін. Сосын мысық көлшікке қарағанда оның шляпасының қырлары керісінше орналасу керек етін. Мысықтың қамқор қолға жетуі сәттіліктерге толы. Біріншіден, қатты желден себет аударылып кетпей, үнемі ашық бетімен жоғары қарап сырғанаған екен. Екіншіден, себеттің ішіне GPS орнатып қойғандай кейіпкер басқа жаққа емес, тура жетім балалар үйін тауып келген екен. Құйып берген ыдыстағы астың аздығына қарасам, мына балалардың баяғыда аштан қырылып қалмағанына таң қалам. Она была ангельски добра. Әдеттегідей кейіпкердің айтылған сөзі келесі кадрда бет-бе-бет қарама-қарсы көрініске ие болады. Мысықтың бойынан өзімен өз жекпе-жек қабілеттілігі ояна бастады. Ол үшін себеттің ішіне жатып желмен ішу керек болды ма? Қасық екі баланы ұрады да мысықтың ойын тыңдап қолына қайтып оралады. Ай, осы мысықтың бойында бір тылсым күш бар ау. Шалтай құлағанда басындағысы шешіліп кетеді, келесі кадрда қайтадан орнына келеді. Дәнді суару үшін жай ғана су құйғыш қызықсыз болар. Одан да инженерлік қабілетті ақтарып, осылай суармаймыз ба? Кейіпкерлер аспанға қарап жатқаны сол еді. Бір сәтте шет-шетінен бұтақтар өсіп көріністі қалқалай. Мүйізге асылып бұқаны жығу үшін мысықтың салмағы осы кезде бір соғым малмен теңесіпті. Ал бағана мата мұндай секірістен жыртылмаған етін. Имелда мысықты етік пен шляпа кигізіп марапаттайды. Бірақ бұның барлығын ол не үшін сақтаған? Алдағы уақытта мысықтың ерлік жасайтынын сезді ме? Банк? Шалтай мысықты алдап банкқа алып келеді. Ал мысық осы жерде туып өскен болса, ол қалай дәл қазір банктың төңірегінде тұрған білмей қалады? Ендігі жарты жолда Шалтайға қарап отырып, "Әй, сен мені қай жерге алып келе жатсың?" деп кері бұрылып әрмен қарай кетіп қалмай ма? Егер Шалтай қабырғаның арғы бетіне мініп кету үшін мысықтың көмегі қажет болса, онда оған бергі бетке шығуға кім көмектесті? Күзетке қалай байқалмай өтті? Ақша сақталатын сейфті қалай ашты? Қалай жалғыз өзі ауыр қаптарды бері тасыды? Және ол қалай ауыр құндылықтарды қабырғаның бергі бетіне лақтырды? Әскер бірден екі орын ұстап алудың орнына, фильм ерте бітіп қоймаудың қамын ойлап, бір орында қатып қалуды шешті. Бұлар қашып бара жатып, міндетті түрде өздерінің үйінің қасымен өтеді. Және міндетті түрде сол сәтте асыраушысы көшеге шығып, бұлардың оңбаған екеніне көз жетеді. Үлкен биіктіктен суға секіру негізі өліммен аяқталады. Из-за его лжи я потерял абсолютно все. Эй! Егер мягка лапка мысықтың дәл қасында қорылдап ұйықтап отырса, онда мысық оны қалай әңгіме айтып отырып естімеген? Я слезть не могу. Онда атаңның басына ол жерге шығып кетесің. Сосын сен түсе алмайтын болсаң қалай шығып кеткенсің? Арба алға қарай біраз жерге жүріп кетеді. Басқа ракурста мысық тұрған жермен енді өтіп бара жатады. Толқуды күшейту үшін кейіпкерлер қауіпті сәтте дұшпандардың көз алдында бәстесіп, 2 сағат пікір таласып қаншеді. Мысық қолмен есіктің іргесін ұстап тұрады, бірақ жыл артына бұрылып дәл сол жерге қарағанда қолдың суреті салынбай қалады. Мына құлыптарды ашуға кілт керек пе? Қайдағы? Маникюріміз аман болсын деп тырнағымызды тыға саламыз. Көз алдында байлаулы тұрған дәу қатынның дәл мысықтың артына телепортталу деген құбылысқа қандай ат қоямыз? Өзіңе керек зат мысықтың қолында болса не істеу керек? Дұрыс, дәл құздың үстінен сүлкілеу керек. Құлатып алмайтын шығар енді. Кейіпкер өлейін деп қалған сәтінде аман алып қалатын себептерге ду қол шапалақ. Арба зеңбіректермен жабдықталған екен. Ал ішінен көрсеткенде біз олардың біреуін байқамадық. Сосын ол зеңбіректерді кім оттандырып тұр? Мына есуас шошқалар ма? Кейіпкерлердің өлетін уақыты келмесе, атылған зеңбірек оқтары да оларды айналып өте бастайды. Арбаның ұшалатын мүмкіндігін алдын ала айтып ескертпеген дұрыс. Өйткені көрермендер таңғалмай қояды. Осыған дейін ертегіде дәнді кез келген жерге ексе өсе салады делінген. Ал шын мәнісінде арнайы жерге апарып отырғызу керек болыпты. Дән өсе бастағанда бұларды үстіне отырғызып әуеге алып шыққаны қандай жақсы болды. Әйтпесе өрмелеп шығып әуре болып қалар ма ет құрсын. Телепортацияның кезекті түрі. Мысық шляпасын төмен қарай түсіріп алады, бірақ бағанадан бері қасында тұрған мягка лапка аниматорлардың сиқыры арқылы сол шляпаны мысықтың басына кигізіп тұрады. Қалай екенін сұрамай-ақ қоямыз. Какой у тебя голос странный. Оттегінің сиреуі дыбыстың жіңішкелігіне әкеліп соқпайды. Гелимен шатастырмаңдар. Эй, ты перестал говорить как гномик. Потому что здесь нормальное давление. Қалай, егер сарайда қысым жоғары болса, онда мына тесіктен жел соғып тұрмай ма? Ал егер бұл жерде тесік болса, онда сырт пен іштің қысымдары бірдей болмай ма? Живым отсюда никто не возвращался. Егер ешкім бұл жерден аман-есен оралмаса, онда мұндай әңгімені саған кім айтты? Әруақтар ма? Я дышать не могу, ты мне рот на молнии застегнула. Соған қарағанда Шалтай ауызбен ғана дем алады. Ал мұрын тек сән үшін керек, е? Әдеттегідей құбыжық камерадан ұялып, бірден кадрға түспей, жан-жағын талқандап әйтеуір үрей туғызып жұмбақ болуды жөн көреді. Құбыжықтан қалай қашып кетуге болады айтайын ба? Байқаусызда дәл алдымыздан иірім туындайды, және ұсталуға сәл қалған сәтте сол иірімге сүңгіп үлгереміз. Авторлар кейіпкерлердің сарайдан тыс жерде шығатын дыбысын ұмытып, қалыпты дыбыстармен сөйлетіп қойыпты. Кез келген нәрсе кадрға түспейінше оның дыбысы естілмейді. Оның үстіне мынадай дәу сабақтың құлауы қалай тыныш өтуі мүмкін? Сосын бұл екеуі ашық жерде тұрып, сабақтың аспанға қарай өскенін қалай байқамады? Бағана ғана кейіпкерлер алтын жұмыртқаны жерден зорға көтерген еді. Енді бір қолмен ақ бастан жоғары ұстайды.
жүн өсіп кеткен алақанынан ұрылған чапалақтың дауысы осындай болады екен. Әрине, анимациялық персонаждың артынан газ шықпаса, Голливуд оларды менсінбейді. Мультфильмдердегі ең көп телепортацияның қолданған үлгісі. Енді ол асқыны үстінде. Кішкентай ғана балапан үшін аз уақыт ішінде мына туылған жұмыртқалар тым көп емес пе? Шөл даламен ұзақ жүріп әуре болмас үшін мысық ауадан ат туып алады. Салмағымен пұқаны құлатқан мысық салмақсыз күйінде шляпамен жылжып қаңбаққа жабысып желмен ұшып жүр. Көлеңкеге қарасақ, күн көкжиекте тұрған байқаймыз. Секундтан соң сол күн қақ төбеден түседі. Олай болса, бер жақтағы қабырғаға оның көлеңкесі жетпей қалу керек еді ғой. Это представление мы устроили специально. Сонда Шалтай басынан бастап бәрін құрастырып қойған ба? Ал фильмнің басындағы шал мысықтың керек барға аттанатынына қалай ықпалын тигізді? Барға жеткенде сол жерде отырғандар мысыққа бірден дән жайында әңгіме айтудың орнына неге оған тиісіп жанын алуға таласып былжырады? Егер бастапқыда Шалтай Джек пен Джилдың ақылдасуымен болса, онда ол не үшін өзі отырған арбаға қорықпай оқ атқызады? Егер оларға дән керек болса, онда неге мысықты ұрарды сәл абайламаған? Мына жерде енді болмағанда дәнді жоғалтып ала жаздады ғой. Шалтайдың зұлыми жоспары орындалу үшін бірқатар сәттіліктердің іске асқаны ертегі әлемінде де ғажаптың ғажабы болып саналады. Шалтай мысықтың дәл осы барға келіп сүт ішетінін, сол жердегі қылмыскерге сеніп қалатынын, және бұрын соңды оны ұрлыққа итермелеген досымен қайта бірігіп іс атқаратынын алдын ала біліп қойды дегілерің келе ме? Мынан Джон Крамер көрсе жындығанада жатады ғой. Оның үстіне Шалтай неге сол уақыттарда мысық отқан жерлерде соның көзінен тығылып жүруге тырысты? Мынадай ерекше пішінінен мысық бұрынғы досын байқамай қалатынына сенімді болды ма? Сосын дәл осы орында Шалтай емес, кәдімгі арық мысық болған етін, алдамаңдар бізді. Что, пузырек с валерьянкой? Қалай мысық төрт бұрышты ыдысты етігіне салып жүреді? Мысық дәл қасындағы шалды осы уақытқа дейін байқамай қояды. Өйткені оған камера жылжымапты. Он украл мои волшебные бобы. Тағы ол байқаусызда дәндердің бұрынғы иесі болып шығады. Егер ол қолдарын кісеннен оп-оңай шешіп алатын болса, онда неге қолдарын қайтадан соның ішіне сала салды? Иесі дұрыс па? Балапанның енесі оның жоғалып кеткен күні бірден артына түсіп іздеудің орнына арадан бір күн жіберіп іске кіріседі. Кадрда мысықтың етіктері пайда болды. Секунд бұрын олар жоқ етін. Ты никуда от меня не уйдешь, кот в сапогах. Командантыға ол шляпадағы мысық па, әлде бас киімсіз ұрғашы мысық па, бәрібір екен. Бастысы аяғында етік болса болды. Бағанадан бері үрей туғызған құбыжық қарашығы сары қиқылдаған аппақ дәу үйрек болып шығады. Ескеретін болсақ, кейіпкерлер қашып жүргенде оның көзі қызыл, қауырсыны қоңыр және даусы мүлдем үйрекке ұқсамаған етін. Қаланың бәрін талқандап келе жатқан құбыжық кейбір адамдарға естілмей қалады. Өйткені ол ойыншықпен шомылып отыр екен. Қауіптен қашқан кезде шет жаққа кетіп тығылып қалудың орнына аяқ астына тапталып құбыжықтардың назарында жүре берген дұрыс. Ажал тұмсықтың ұшына жеткен кезде аман қалу заңдылығын Казвойс екінші рет көріп мәз болып отыр. Джек пен Джилл отырған арба Шалтайдың оң жағынан жоқ жерден пайда болып үлгереді. Мысық екі арқанды байлап түйіндеп отырады. Жар опырылып құлағанда ол екі арқанды екі бөлек ұстап тұрады. Шалтайдың сол жақ беті біресе күнде, біресе көлеңкеде орналасады. Сиыр сауып отырған фермер қалтасына ылғи 100 грамды ыдыс салып жүреді екен. Енді қасына мысық өтіп бара жатса, сүт құйып беруге жарамай ма? Дәл қазір мысық тұрған жерінен өзінен алыс орналасқан үйдің үстінен пайда болып үлгереді. Ал оның етіктері сол фокусты қайталап, кенетте мягка лапканың қолынан табыла кетті. Шалтай құлап кетеді де өліп қалады деп ойлағанбыз ғой. Сөйтсек қуанышымызға ортақтасып тірі қалғысы келген екен. Отомкни замок.